Отырар ауданының полицейлері өзгенің мүлкін тонап күн кешкен азаматтарды құрықтады. Тәртіп сақшылары таратқан ақпараттарға сүйенсек, Сарыағаш ауданының екі тұрғыны Отырар ауданындағы бір үйге ұрлыққа түсіп, құны 4 миллион теңге болатын алтын бұйымдар мен 25 мың ақш долларын үптеп кеткен. Арадан біраз уақыт өткен соң қолға түскен екеу қолды еткен қаражаттың біразына көлік сатып алып, қалғанын қалағандарынша жұмсаған. Өзгенің мүлкіне қол салғандар оңай олжаға шалқып жүрген жерлерінде ұсталды. Сарыағаштық азаматтар тергеу кезінде өз кінәларын толық мойындаған, алайда қаржының көбін жаратып жіберіпті. Осыған байланысты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 188-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, Отырар аудандық сотына қаралды. Барлық іспен толық танысқан судья екі азаматқа да 6 жыл мерзімінен жаза тағайындаған. Енді ұрлық жасағандар өз жазаларын осыншама уақыт темір тордың ар жағында өтейтін болады. Ал Ордабасы ауданындағы халықтың тыныштығын алған азаматтар Шымкентте ұсталды. Полиция анықтаған ақпарат бойынша 1981-86 жылы туылған үшеу өз әрекеттерін тек түнгі уақыттарда жүзеге асырып отырған. Олардың қазіргі уақытта 4 қылмысқа қатысы бар екендігі анықталған. Келтірілген шығын көлемі 1 миллион теңгеге жуық. Бүгінде күдіктілердің қолындағы малдар иелеріне қайтарылып, үш азамат уақытша қамауға алынды. Тергеу амалдары жалғасуда. Ордабасы аудандық ішкі бөлім қызметкерлерімен жедел іздестіру жұмыстары жүргізу барысында осы қылмысқа күдікті ретінде Шымкент қаласының Қайнарбұлақ ауылының тұрғындары үш бірдей азамат құрықталып ұсталып, олардан дәлел зат ретінде ұрланған 5 бас ірі қалдырмалар тәркілеп алынды. Қазіргі уақытта ұсталған азаматтардың Ордабасы аудандық көлемінде басқа да ұрлықтарға қатысы бар жоқтығы тексеріліп, Ордабасы аудандық көлемінде басқа да ұрлықтар жасағандығы анықталып отыр. Нұрдәулет Келдібайұлы, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.